Мен бой примерно бояндым. Қазір помада жағам, тушь жағам, сонымен болды. Или бүгін тушь жақпай қояйын ба деп тұрмын негізінде. Мына бетім әлі ісіп кеткен ғой. Да, байқап тұрсыздар ма? Қазір енді тамақ ішейін деп жатырмын. Мына жақтан шай, тамақ. Қалайсыз, тәте? Менің тәтем, мына жақта Молечка, Даниярчик, ас болсын. Оля, прикольно тұрың. Оля, қарашы. Әдемі болып тұр. Күшті болып тұр, иә? Күшті болып тұр, иә. А мына жақта менің жаным, ашқым менің, ашқым, жүрегім, махаббатым менің. Қараңыздаршы, боямадыңыз ба бетіңізді әлі? Бетің күшті болып тұр. Құдай, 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 құдай. Кімнің жігіті? Жаным менің, жаным менің, жаным. Мына қараңыздаршы, мына ужастик киноларда болады ғой. Сондай коридорлар ше, осындай. Сол сияқты, иә? Еще свет ана өшіп жанып жатыр. Дың, дың, дың. А шаш жабыр аппақ деп. Қиял болсаң осы енді. Қиялмын, қайтейін, қиялмын десең. Всё, эфирге дайын. Почти, почти қазір көзім бояйын болды. Ал, дайынмын. Баклажка істеп жүр. Дәрет алайық, е, баклажка беріңдерші. Е, қойса құрсын. Дәрет алайықшы. Эфирге дәретпен кіру керек, тап-таза. Ойбу, құрттың ғой, сторисін бәрін жандасын істедім. В общем, сол дайынбыз. Сендер де дәрет Дайынбыз. алайық. Бүгін осындай леопард. Баклажка. Вообще, звонил. Бүгін мен леопард болып жүрмін. Мен бүгінгі образым осындай двойка өзімнің магазинімнен. Бұның түр-түрі бар, зебра бар, тигровый бар. Қазір тоже қалдырып кетемін, если что, өзімнің магазиніне кіріп қараңыздар. Соңғы коллекциялардың бірі. Классно, да? Мне очень нравится. Матасы вообще күшті, қыздар, қараңыздаршы. Қандай. Классно, да? Еще удобный ғой. Сол заказ беріп үлгеріңіздер, қыздар. Как всегда, мен постоянно клиенттеріме және өзімнің подписчиктеріме скидка жасап беремін. Так что, давайте. Мына айнаның алдына келсе, қыздар өз өздерін қатты әдемі сезінеді ше. Әдемі сезінеміз. Әдемілер әдемі сезінеді. А, не, әдемілер әдемі сезінеді, иә. В общем, бұл жер біздің, короче, таласатын жеріміз. Мына жер, мына жақта Ізбасар аға. Жаным, қараңыз. Басың бос болса осы. Балалармен төбелесесің, ойнайсың. Дианочка. Ойбай, не жаным, жыламасын, шикарный, жылама, жаным. Дұрыс. Шашым боятын болды. Қайырлы кеш. Эфирден шықтық. Қазір енді по делам. Енді біз ертең эфирде болмаймыз. Ол күні күліп ойнап отыра алмаймыз енді эфирде. Не себеп екенін білесіздер. Бірақ одан кейінгі күні эфирдеміз. Получается, послезавтра. Сол. Кетіп бара жатырмыз. Қасымда жігітім бар. Жаным менің. Қазір енді опросқа қарап жатыр. Мына жерде көбісі, иә, түрлі жолдарын біледі екен. Менің айтайын дегенім, сіздерге өте жақсы жол, оңай, ол жерде ең басты ақша салмайтын жолы ол телеграм бот, иә, бот деп айтып жатамыз ғой. Ол жерде сіздер подписка жасағандарыңыз үшін 1000 теңге беріледі, және достарыңызды шақыратын болсаңыздар 1600 теңге. Сөйтіп күнделікті минимально 10 000 теңгеде ақша табуға болатын, сіздерге бот ұсынғым келіп тұр. Әртүрлі боттар бар негізінде. Бұл бот сіздерге нақты айтайын, нақты жаңағыдай ақшаларыңызды бір аптаның көлемінде түсіріп беретін болады. Ол бір күн емес, екі күн емес, когда как. Сол себептен осылай, көріңіздер, мына жерге ссылкасын қалдырып кетемін. Сол ссылка арқылы өттік. Біз Ізбасар екеуміз Мегаға келдік. Қазір кішкене перекус жасап жатырмын. Алдында Ізбасарға не алып берген едім ғой, рубашка, сол үлкен болып қалған екен, кішкене босып тұр. Қазір енді ауыстыруға келдік соны. Вот қасымда мен мына жақта кофе ішемін деп кофе алып ішіп жатқан болатын, қолымды күйдіріп алдым. Қараңыздаршы, қызыл болып кетті, қатты ашып жатыр енді. Жаным, мен жаным болса, мен қараған да жоқ, маған қолым күйіп қалса да бәрібір отыра береді. Мен ойламайды, достар, жаловаться етемін сіздерге. Өтірік тұра салмай. Айтыңыздаршы. Жаман қатыгез адам. Осындай қыз қалай еркелетпеуге болады, иә? Қолым ашып жатыр. Болды, сол. Ал енді қарап жатырмыз, ауыстырып алды. Жан, көрсет. А, көрсетпей ақ қой. Рубашка алып алды футболканың орнына. Бір осы Детский футболка рубашка. Алып берген едім, иә, күшті рубашка. Енді қазір аяқ киім қарап жүрміз. Пиу, пиу, пиу десең, не істейсің деп. Обычный ситуация жасайды ғой солай. Сол, қазір енді өзіме кроссы қарасам ба деп қоямын. В общем, әлі жүрміз Мегада. Мен өзіме кроссы қарап жатырмын. Мына жерден қараңыздаршы, мынаны ұнатып қалдым, осыны қазір киіп қарайын деп жатырмын. Классно да? Менде белый кроссовер көп та. Именно мына бағасы арзан емес, в общем, 81 000 тұрады, зато күшті да. Қазір осыны киіп қараймын. В общем, все таки енді Адидас қымбат, конечно, но зато качество деген. Вот это тоже необычно, да? В общем, белый емес, басқа түсте қарайын деп жатырмын қазір. Көк, розовый, сондай біреуін аламын. Менің жаным ар жақта жүр.